Бәріне сәлем, сіздер мен Әсел, менің парақшама қош келдіңіздер. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Менің каналымның дамуына үлес қоссаңыздар. Өтініш. Рахмет алдын ала. Павлодардан атасы мен апасы келіп не берді? Айбай, қане? Мынандай кәмпиттер алып келіпті. Мынаны шығарып қойшы, көгеріп кетеді. А, мінекей. Киндер бар екен ішінде. Айбай, қане көрейік. Бүйтіп ашасыз, батыр? Оны Рахмет! Мынаны ашсай, батыр. Рахмет! Мынандай алып келіпті қазинафи. Кәдімгі оны Айбай, бөліп алыңдар, е, мынау сенікі. Қазір шатасасыңдар сосын, жарай ма? Мынандай бар, бар. Мынандай. Екеуің мәзсіңдер ма? Алмаларды маған бер. Бүгін Алимханды сүндетке отырғыздық. Құтты болсын, ал, үрлеңдер тортты екеуің. Ой, ма. Енді Бәріне сәлем. Бүгін мінекей Пиндуодуодан келген заттарға обзор. Осындай не беріп едім, ішінен кигенге қыста. Нательник дейміз ғой. Әлімханға беріп едім, 140 беріп едім. Үлкен болып қалды. Осындай жылы екен. Бірақ үлкен болып қалды. Енді сымы кішкене тура бүйтіп қайырып кисе. Міне іші мынандай. Мынандай жылысы бар. Одан кейін мынандай қазіргі тренд па, не дейді мынаны, скибиди туалет дей ма, не дейді мынаны, камерамен соның кофтасы мынандай лонг слив деп айтамыз ғой. Бұл тура келді, 120 бердім. Одан кейін мынандай джинсы. Джинсы ұнады маған, жабысып тұрмайды, бос тұрады. 110 размер беріп едім, тура келді. Арты мынандай. Одан кейін қызға мынандай доктор киім деп, врач болатын қыз ғой енді, соған осындай киім. Мына материал күшті екен, мынандай қатты, кәдімгідей. Мен жұқа бірдеңе болып келе ма десем, жоқ. Мынандай мына жеріне документ салатыны мен бейджик, мына жері тігілген. И мынандай маска салып жіберіпті, мынау салафанда тұрған. Материалы бәрі күшті, мінекей, мынандай қатты. Сол осы. Және сосын бүгін Алида киімін киіп кетті, көйлек заказ бергем. Осы видеоның жанына суретін қойып кетейін немесе қазір қызым садиктан келгенде түсіремін. Бағасын да осы видеода жазып кетемін, қаншаға шықты, весқа қанша төлегенімді. Бәріне сәлем, сіздермен